Байқағаным, қоғамда күйеуінің должности өссе, әйелінде бір жер өсетін болыпты. Әйел адамды қарап жүрмейді ғой. Бәрі емес енді, бар деймін да. Күйеуінің должности бүйтіп пункт деп өссе, әйелінің көзі өседі пункт дейді. Күйеуінің должности пункт деп екінші рет өссе, әйелінің ерні өседі. Тук. Енді бір зарплатқа қарап отқан адамның әйелінің қай жерін өсіреді? Кредит өспесе, басқа нәрсе өспейді ол кісілерде. Күйеуінің должности уже пук пук деп өссе, әйелінің алдыңғы жағы пук пук деп өсіп кетеді кәдімгі. Жоқ, рас ей, шынымен де бар қазір қоғамда көресің ғой. Уже ана баяғыда айтатын еді, досыңды көрсет, кім екеніңді айтамын. Қазір әйеліңді көрсет, кім екеніңді айтамын деуге болады кейбір. Күйеуінің должности пом-пом деген кезде, Құдай сақтасын. Еще байқайсыздар ма, ерінің көзін өсіріп алған қыздар, әйелдер бірге жүреді өздері. Төрт-бесеуі бірге жүреді кәдімгі, үйректер кетіп жатқан секілді. Ана ерінің көзін өсірмегендер соларға қарап тұрады. Олар өздері өсірмегендер үш-төртеу отырып алып, өсіргендерді өсектеп отырады.